армысыздар көрермендер сіздермен хит тв телеарнасы отбасы құпиясы бағдарламасының жүргізушісі журналист меруерт айтенова бізбен қонақта медиум омарбек балтабаев және сексолог психолог Валиханова Жаннур ханым қош келдіңіздер әңгімемізді былай бастайықшы әлемде қарасақ иә жер бетінде қаншама қыз келіншектер бар ұлтына дініне діліне қарамастан да қаншама қыздарымыз әдемі келіншектеріміз өмірден өздерін таппай жүреді ма мен ұқпаймын бірақ та бақыттың кілтін іздейді бақыттың кілтін іздеп олар психологтардың қызметіне жүгінеді неше түрлі отбасылық ы мәселелерді шешетін тренингтерге семинарларға қатысады бір психолог айтып еді жақсы психолог коуч деген кім десем мына кесе кір дегенді айтатын адам деп сол коучтар тыңдайды және олардың әрбір бір жұмыстарына мынау пакет деп айтады ғой жүз елу мың үш теңгеден ақшаларын сарп етіп соларды тыңдап отыр бірақ бақыттың кілтін тауып жатқан әйелдер өте аз енді ер азамат ретінде және де осы жаны жабыққан қыз келіншектерге қызмет жасап жүрген медиум ретінде омарбек мырза сізден бастасақ бір сөз бар алладан келгенде адамнан келгенде сабыр сабыр түрі сары алтын дейді адам мысалы пенде болғаннан кейін біз ашуға берілеміз басқаға ызаға берілеміз содан кейін өзіміздің түпкір сана сезімімізді тыңдап білмейміз кауч болсын психолог болсын оның айтып жатқан сөзін тыңдағанда өзің соған басың жетпей қалғанын ескересің өзің соны түсінбегеніңді ескересің а сол сөз өзіңнің ішіңнен шығып тұрады адам просто біз өзіміз сабырға түсіп өзімізді терең тыңдап білмейміз сабыр ұстап терең ойланып білмейміз сол себепті егер біз терең ұстап терең ойлансақ сол психолог кауч айтқан сөздерді біз өзі өзіміз жан дүниеміз де біледі негізі ал кәсіби психолог қалай ойлайды сіздің ойыңыз коуч деген ә, мен айтар едім ол ясли сад балабақша деп балабақша ал психологтар ол уже психологтың бағыты көп қой сондықтан да ә, мектеп университет деп айтар едім психологияны коучтарға мысалы барған кезде де мен сізбен келіспеймін мысалы көп психологқа барғанда психолог айтады отыр қағазды ал атыңды жаз мысалы да атыңды жаз тыныш оыр сайммысалы да ал олар отырады да атын жазады сол кезде өзің өзі, отырып психологтың берген тапсырмасын орындап отырғанда нерві кішкене басылады жоқ келіспеймін психологияның бағыты көп деп айттым ғой біреулер і техникалары әртүрлі әр маманның ал енді жаңағы мейруерт ханым айтқандай коуч деген ясний ә, ә, сад деп жатырмыз ол кісілер мотиватор коуч мына кір кесенің ішіне жай ғана үстіне таза су құйып береді кесенің іші кір болғаннан кейін ол бәрібір су ластанады біраз уақыттан кейін яғни уақытша ғана мотивация психоанализ психолог деген ол психотерапевт иә психотерапевтерге баран кезде бірінші ол кесенің үстіне таза су құймайды бірінші кесенің ішін жақсылап қырып қаспағын қырып жуып алады одан кейін шаяды одан кейін барып таза су құйып береді міне сол саналы яғни жалпы адамдар өміріндегі болып жатқан жағдайлардың бейсаналы себебін тауып саналы деңгейге шығарған кезде мәселе шешіледі өздері таппаған өз... соң сіздің қызметіңізге психолог өз... сіздің қызметіңізге медиум өз... жүгініп жатқан жоқ па иә yeah, жаңа неліктен көріпкелдерге барады деген кезде жаңа айтып жатсыздар ғой көріпкелге баратын жандар бір ғажайыпқа сенетін адамдар да и өзінің жанымен терең жұмыс жасағысы келмейді өзінің өткенімен бетпе бет, -бет, -бет келгісі келмейді сондықтан да жеңіл өз өздерін алдау да мен жақсы бүгін бұлттың артынан күн шығады деген сөз бар ғой қазақта соны бізде көбіне оны мен айтар едім установка деген әй мен бүгін қуансам ертең жылаймын бүгін жыласам ертең күн шығады сосын келге барып көрейінші осы кісі маған не айта, е, күсі айтады екен деп и ол кісі айтады сізде ертең бәрі керемет болады шыдай тұрыңыз кішкене міне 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 бұрын қараңыз бір бірін табу үшін адам өзін табу үшін том том кітаптарды оқитын еді жақсы жазушылардың кітабын жастана оқып сол кітаппен тәрбиеленген ал қазіргі адамдар не жылдам жететін жылдам бақытты болатын тез тез осы қол жетімді болатын заттарды іздейді ол не психологқа барса бір күнде емдемейді бұл кісілер бұл кісілердің терапиясы менің білуімше ол ұзақ, ұзақ болады бір жетіден басталады бір айға дейін созылады бір жылға дейін ды сіздер жылдам айтасыздар ғой медмдар сөздің шыны керек былай қарағанда адамда мысалы мынау дінге қарама қайшы мысалы көз тіл деген де бар мысалы дуа деген де бар қарғыс деген де бар оның бәрі лас энергетика дейді ол адамның яғни аурасына жабысатын лас энергетика оны не үшін атам заманнан біз пенделерге құранмен дем саламыз дұрыс оны оны жоққа міне жаннұр қараңызшы жаннұр да оқыған кәсіби деңгейдегі психолог ретінде оны жоқ демейді журналист жазушы менде жоқ демеймін өйткені кішкентай кезінде апаларымыз не істейтін еді кішкентай бала жаңа ұшынып қалды көз қалды деп үлкен кісілерге барып намазы бар дәреті бар меруерт иә келісетінімді қайдан білдіңіз келіспейтін шығармын ен ауылдың ғой екеуміз енді қараңыз ал енді қазіргі сіздердің ол үшкіріп түшкіруді былай қойғанда Үгі. мен сіздің бір екі прямой эфирмен жүргізген сабақтарыңызға куә болдым да сонда мен бір келіншекті көрдім басым ауырыпватыр өлейін депватырмын деп сізге шықты мен мынаа үшінші адам бақылап отырмын мына кісінің түрін көрсеңіз өзі де бір сондай түрі әп әдемі жігіт қой ана жылы сөздерді айтқанда үшінші бейтарап отырған адам бақылап мен өзім сынып қалдым ана келіншек те сынып қалды былай былай істеді сүп сүптеші деп күшті айтып жатыр да бір кезде ана келіншек жазылып кетті міне көрдіңіз бе бұл да алдау емес па бәріміз енді беделді халықтың алдында жүрген адамдызиыз мысалы yeah абырой керек бәрімізге мысалы ана жерде мысалы менде эфирде бес адам отыр 500 адамның орнында мысалы көп адам басында ойлады өзінің туысқандары да өзінің ағайынды де бірақ ол емес ондай емес екен көздері жетті енді ол жерде мысалы сынаған да бар сынға салған да бар иә ол жерде дос та бар дұшпан да бар сол себепті қалай мен мысалы мен ол жерде таңдап қосып жатқаным жоқ біреу қос ауырып тұрмым қостым мысалы шықты мүмкін ол мені сынап тұрған шығар мысалы дем саламын ол сенбей тұрса менің демім қабыл ол айтады жоқ ауыр қойған жоқ ешқандай әсер берген жоқ деп айтады мысалы да сол себепті оның бәрі қарағанда бұның бәрі құранның құдіреті деймін да мысалы әуірі сол себепті ол мені бұл жерде мені қос мені көрсеші қане емделемін ба деп сынап шыққан адамдар өте көп болды жоқ мен мынандай ой түйіп қалдым да сізге жү, қызметіңізге жүгінетіндердің тоқсан пайызы қыз келіншектер екен соған қарағанда қыз келіншектерге де жылы сөз баурап болатын енді өңіл керек секілді соны ұғып отырмын бізге етінде еркек адамдар да көп мысалы балдар да көп жігіттер де көп мысалы басым көпшілігі енді басым көпшілігі қыз балалар мысалы да а мынау мысалы менің алдымнан сөзін шыны былай атын айтап неқылып саусақпен көрсе менің алдымнан неше кауч өтті неше психологта өтті каучтардың өздері мысалы бір бағытты үйреніп оқып оқып бір теманы оқып сол теманы жаттап елдерге жүргізетін адам сонда сіз не үйретесіз қалай көру керек екенін үйретесіз ба әли маған өше қызық болып кетті бізде мысалы көзтіл дуа қарғыстың әсеріне мысалы да адам стресске барады ұйықтай алмай мысалы оның бәрі нерв жүйкеге әсер етеді оның бәрі ары қарай ауруға апарады онкологический буын ауру бәрі қай жақтан шығады стресстен шығады мысалы да сол себепті біз мысалы құранмен дем салғаннан кейін жеті күн мысалы бес күн дем салсақ оның бәрі емделеді шығады мысалы да құранның әуері шығарады психологқа барғаннан кейін ол психолог айтқанмен ол адамның жүйкесі шаршап не сіздің айтқыңыз келгені кешіріңіз иә құрандағы сөздерді жаттаса жаттап айтса ол адамның өмірі өзгеріп кетеді ауруынан айығып кетеді деген ба көп адам мысалы емшіге барады ол жерде отырады отырад, сенбей де баратын сеніп та баратындар не үшін құранмен дем деп айтады өйткені құран оқып дем салғанда құранның энергетикалық күш қуаты болады адамға барып энергетикасына әсер етіп адамның бойы жүйкесі тазаланатын әсер болады дұрыс бірақ сіз енді онлайн жүргізесіз онлайн ол да жаңа әсер ете береді ме енді... жоқ әлде бір бірінің бетіне қарап отырған онлайн жүргізгенде сөздің шыны керек былай қарағанда адамда мысалы расстояние ұстап отырып құранмен дем салдырғанда оның бәрінде мысалы құранның әуері алла тағала мысалы да сол себепті елде бізде мысалы бұрын молдаларда әкесінің атын атап тұрып та дем салады түрін көрмей атын әкесінің атын айтап құран оқып дұға етіп дем салатын да болған ғам. бізде енді бәрі білетіндей мынау суретпен оқитын да болған да мысалы суретпен дуалайды суретпен тазалайды сізң айтып жатырсыз ғой мен ыыы ә, прямой эфирде жаңағы дем салып тісін қойдырып бердім деп те да? енді білмеймін ол шынында кім екен ондай мен сенбеймін емес иә жаңағы сізді бір төмендетіп құнсыздандырып жатқан жоқпын еңбегіңізді дегенмен мысалы менде мынандай жағдай болған студент кезімде осы алматыға келдім жол жүріп келдім жаңа асқазаным ауырып келді дегендей сонымен жаңа ағам осында туысқан ағам мә сен мына таблетканы ішсең қазір тез басады сауығып кетесің иә yeah, сауығып кетесің бірақ көзіңді жұмып көрмеу керек анау қандай таблетка жарайды енді шама жоқ іштім қалай жақсы болдың ба деді екі минуттан кейін орнымнан тұрсам жақсы ой жазылып кетті неберні сөйтсем кәдімгі аскорбинка тәтті Витамин. Ол сол сияқты ғой адамның өзініа соны айтып отырмын ғой кім қалай айтады? енді былай айтқанда адамда сезім үйіскі дүние сезім болса адам жазылады қара судан да жазылады деген бұрыннан бар әңгіме ал бұл жерде мысалы бұл жерде менің істеп отырған дүниеме ешқандай адам сенгісіз дүние мысалы телефонда отырып алып дем салады мысалы да сіз мысалы мен көрсеңіз телефонда да мысалы көрсеңіз сіз сенбейсіз одан кейін мені сынап тексересіз мысалы да ол жерде отырған бес адамның көбісі мені сынап келіп тексеріп келіп содан кейін сені ықа сізді телефон арқылы онлайн дем салатын молда деп атасақ болы ма онлайн молда деп А, онлайн молда Етап, онлайн, онлайн, ем... онлайн емші болып кіріп кеткенмін ғой ол батыста онлайн мысалы ана бола алмай жүрген бала көтере алмай жүрген әйелдер менің бір клиентім болды емшіге барған қанша жыл тұрмыста медицинаға барған сонда соңында тексерсе, медициналық сізде ешқандай жатырыңызда проблема жоқ сіз психологпен жұмыс жасаңызшы деп бір грамотный гинеколог врач ұсынған екен сонымен ол кісі келді жұмыс жасады тоғыз айдан кейін ол кісі уже ұжы психосоматика яғни оның бейсаналы себебін тапты неліктен оның ана болғысы келмейтінін саналы тұрғыда содан кейін ол кісі мысалы бала көтеріп тоғыз айда сіз тоғыз ай жұмыс жасадыңыз тоғыз ай тоғыз күнде ол бөпел болып тұр тоғыз айда иә ол ш сіздің де көмегіңізге жүгініп сондай бақытқа жете алуы мүмкін еді енді былай айтқанда мен де бір айтайын мысалы мен маңғыстауға бардым ақтау қаласында бір келіншек келді енді қаражат жағынан жұмыс жағынан бәрі беделді өзіне жетімді мысалы да жақсы мысалы бірақ сегіз жасар қыз бар сегіз жылдан бері туа жүрген мысалы да дейді сегіз жылдан бері медицина бәрі жақсы таза екі рет экоға барған экода яиница не держит деп результат қойып қайтарып жіберген мысалы да бәрі таза сегіз жылдан бері таба жүрген қарадым ей айналайын беделді жақсы семья көз тілі бар дедім соңғы кезде иә yeah. Соң стресс депрессия жаңағы күйеуімен екеуі ұрысады қырылысады үйінде әр затқа әңгіме болады күйеуі басқа біреумен сөйлесіп қалған не қалған байқап қалған мысалы адамда мысалы организм бәрі таза болғанмен адамда мысалы жаңағыдай жүйке тозғанда нерв шаршағанда соның әсерінен анау адам ашу ызаға беріледі сонда тамыр клеткалар қысылып қалады мысалы сол кездері адам ләззатты сезінбейді сол кездері айыл адамның организмы жұмыс өте жақсы жасамайды сол себепті соның кесірінен де әйел адамдар көтере алмай жүреді сол жерде құранмен оқып тазалағаннан кейін бойы жеңілденеді мынау біздер жаңағы түнде бастырып қалам түсімде жаман түс көремін түсімде өйтеді бүйтеді деген соның бәрі кетеді сол кездері адамның бойы жеңілденеді құранның әурнен таза бойы жеңілденгенне адамның сол тамырдың бәрін босатасыздар та, ғой босай, босайды босайды тамырдың бәрі дұғамен иә yeah, дұғамен босады ал қандай дұға мысалы техника дейміз ғой бізде бұл Біз жерде әзір бір құмалақ бір қан шертеді дегендей әзір біздің қазақстанда қоғамда емшімен мен көріпкел көбейіп т да мысалы да шыны керек міне анау әуле кейтіп, арналадым, адасып кетіп мына сексологтар жұмыссыз қалып қала деп жатыр ә, сол енді мысалы бізде дұрыс әр маманда өзінің жаңағы құмалағы болады деген дейді мысалы да көп адам мысалы депрессияға түседі бір емшіге барады ана емші өзі білмейтін емші да анаға айтады сенің арқаң қосып тұр сен пәлен әулиеге барып кел дейді сол әулиеге барып келеді түнеп келеді түнеп келдім ол сенің аталарыңа айтып жатыр молодец енді менен бата ал еміші емші болып кетесің дейді анау бата алады да сонымен үйіне барады мен емшімін деп отырадымынау маңғыстауда мен айлығымна бір әйел келген маған келіп менде не бар дейді сенде дуа бар дедім бар ма бар дедім кетпеген баа кетірпедің десем иә дейді қалай десем емші әйелге бардым дейді не істедің десем жеті күн шошқаңның боуын түс сонда жазылып кетесің деп айтты дейді ана әйел өзі емшімін отыр не айтып отырғанын өзі білмейді да мысалы не істегенін өзі. өзі де білмейді мысалы да сол себепті қоғамда не көп қоғамда жаңағыдай әулиемін баталым емшім деп өзінің сана сезіміе жетпей өзі депрессияда жүрген адамдар да көп да енді дуа демекші дуаның екі түрі болады біреуісі біреуді айналдырып дуалап алу және айналып дуаланып қалғанды қайтарып алу сіз қайсы қызмет жасайсыз дуаның түрі көп көре алмаушылық та болады мысалы біреуде мысалы бір қаражат ақша алу үшін де біреудің миын айналдырып дуалап қоятын болады біреуді дуалап тартып алу да мысалы біреуді дуалап қайтару да мысалы егер де Өс... соның бәрі әсер ете беретін болса бар ғой әлемдегі барлық нәрсені көп әлеуметтік мәселелерді дуамен ақ шеше салмаймыз ба оның бәрі әсер ете беретін дегенде мысалы бізде қазақстанда емші көп та ол емшінің бәрі емдемейді ғой мысалы ішінде алаяғы да бар өтірігі да бәрі бар мысалы дұрыс па сол себепті мысалы бәрі бар да ондай да и оның ішінде действтельно емдеп жүрген емшілер бар көзге дәлел болды мысал, да мысалы да сол себепті жаңағы дуаханның іштерінде мысалы мен дуалаймын болды деп ақшасын алып қалып суретін алып қалып қолына не келетінін өздері білмей отырғандар да көп та сол себепті оның ішінде дуалап білетін де бар дуалап білмейтіні де бар оның маманы да бар маман емесі де бар да мысалы мен ә жалпы дуа деген осындай бір алмаушылықпен емдеу деген шынымен мен мерует айтты барлық мәселені дуамен шешіп тастайды ә, е жеңіл ғой деймін да гипнозбен иә ал дінде негізінде айтылған емші болсын әуле болсын аға әуле сары әуле ешкім ә, жа бергі жағын ғана оқиды дағы ары соңына дейін зерттемейді ал дінде айтылған ғылымды білімді қуыңдар жақсы көреді сондай адамдарды хадис бар иә бұйрық алладан амал адамнан деген ол жақсы өмір сүруге адам өзі жа амалын жасаса оған құдай міндетті түрде бұйыртады ал жамандық нәрсеге өзі диванда жатып алып маған құдай бермеді жа намаз оқып жатырмын бес жаңа тоңқайып тұрып ватырмын құдай бермеді деген ол дұрыс емес ол адамның жаны мен психикасында деп айтады yeah, әрекет жасамаса не болады дейді ғой көп адам айтады мысалы да мысалы жаңағы дуа көсіл қарыз бар деді да мысалы көп yeah. адам айтады сен үйіңде ол емшіге барма көріпкелге барма басқаға барма сен аллаға сыйын алақан жай намаз оқи бер аллаға сыйына бер дейді тоқсан тоғыз тоқаев намаз оқып алла бері дегенен алла бермейді адамда әрекет керек мысалы да медицинаға бар психологқа бар әрекет барәрекете бардеп біздің аталарымыз сол себепті ол ол сөзге келісем жаңағы намаз оқып дей берген емес адам бір затқа бір зат себепке сіз қазір үлкен дін деген әлемдік системаға қарсы келіп жатырсыз ғой осылай ойламайсыз ба бұл жерде мысалы ана жақтан түскен система ғой енді ол оны жоққа шығара алмаймыз ғой жоқ бұл жерде қандай система мысалы бұл жерде мысалы әрбір сөзді айтқанда әрбір сөз құранда бар зат мысалы иә yeah. біз намаз оқып құран оқып дегеннен кейін бізден артық тасып кете алмаймыз енді былай айтқанда мысалы бұның атауы просто кел деген көріп сезінетін адам деп айтады да мысалы да мен мысалы дуа бар ма жоқ па қай жері ауырады қай жері неғылады соны көріп сезінген адам мысалы да кел деп көріп көріпкелде мысалы екі уақытта құранда айтад, ол айтад, да, ол олады, Анауды, мысал, айтады ол дұрыс емес деп айтады да мысалы ол көріп де екі бақыты болады мысалы да анау да наукадан да мысалы наука сияқты біреу жаңа алдына барғанда құлағыма аталарым айтады әжелерім айтады деген адамдар бар оның мына әулие аралатып а деп тасқа басқа сейніп жүрген оның баяғы аталарымыз айт екі иығында екі ақ шайтаны болады дейді берді, да құлағына информация беріп тұрады да мысалы да ал одан басқа мысалы мынау ғылыми тұрғыда мысалы бұл көріпкеншілікте мысалы қарап отырғанда ғылыми та сен құранды оқып оқып оқысаң сен энергетикалық күш ала аласың мынау біз мысалы мешітке барып мешітке бармаймыз ғой арасында бір мешітке барып құран оқытып садақа салып шыққан кезде бір керемет дүние бір істі бітіріп шыққан адам сияқты жеңіл қаламыз да сол кезде бір батыр сияқты болып кетесіз б жақ, жақ, бір жақсы адам сияқты жақ, жақ, сәл бір бес шақырым жүргеннен yeah, кейін со жаман болып сол жерде иә yeah. сол мешіттің айналасында жақсы сезініп қаламыз да өзімізі керемет болып та да? ал сен күнде құран оқып күнмен түнімен құран оқып отысаң сол энергетикалық күш қуат сенде тұрады сол себепті әрбір жерде мысалы дұғадан келіп отыр да енді yeah, қараңызшы жаңа сіз айттыңыз ғой онлайн дем саламын деп иә де? әрқайсысының өзінің техникасы бар дедіңіз мына терапия психологтар да терапия жүргізеді ғой сол секілді соны қайта өздеріне айтсаңыз сіздің жұмысыңыз жеңілдеп ә, басқалардан жақсырақ болып көрінетін едіңіз ғой қалай қарайсыз айтқан баяғыда біреу айтты бір психолог де бір психолог жүріпті елдің бәрін жа басқа жаңағы дуаның әсерінен деп басқа дұғаларды елдерге айтып талай елде әйел адамдар жаңағы психологқа еріп коуч мотиватор дей ма соған yeah. mm -hmm. еріп сол айтқан дұғаларды істеп талай берекесі қашып өздері ауру болып талай қырылып жатқан жағдайлар бар мысалы ол кім екенін айтпай ақ қояйын енді мысалы да ол... өзі кош дегене өзі бес алты ақ әйел ғой бізде кім білмйді оны бәрі біледі оны енді қайсысы екенін іштері біліп отыр ғой өздері де біледі өлерітері біліп отыр бір дұғаларды айтып ол наоборот қарсы келетін бағыттағы дұғалар да мен оны одан сайын шатастырған ба мен оны ойлаймын жай ғана хайп деп оны өзіне тағы да аты өшіп қалмас үшін жаңағы атыңыз деген нәрсені мен иә себебі ондай нәрсе мен жазғандарын естігендерін оқып көргенмін негізінде дәл сондай маған хайп керек деп айт сіздің тәжірибеңізде да. сіздің тәжірибеңізде сондай оқиғалар болды ма мен бақытты отбасы орталығында жұмыс жасаған кезде қазірггіны айтпай ақ қояйын ол жерде өзіңіз білесіз иә алатау бақытты отбасы орталығында ә, тұрмысы төмен отбасылар ол жерге бақытты отбасы орталығына нан бер балама жан, памперс бер деп келетін әйелдер асп ға қарап келіп отыр мен деген ломбардқа жаңағы алтындарымды өткізіп осындай бір коуч кісінің ә, осындай бір пакеттерін жаңа сабақтарын сатып алдым марафондарын алдым енді түксіз қалдым мен күйеуіммен ойбай мен ұрды сол үшін үйтті бүйтті мен не істеймін деп көмек беріңізші деп келгендер бар да ә, былай қарасаңыз иә ол суммасы қанша ұрз... екен жаңағы сатып алған пакетінің содан ақ коучтың бағасын біле саламын да қазір кім екенін енді бағасын нақты айтқан жоқ маған ол кісі бірақ бірақ күйеуі ұрысатындай болса кәдімгідей ткеніұмына сырғасын сахина екі сақинасын мына неке жүзігін мойнындағы алқасын алтын барлығын ломбардқа өткізуге салған кезде иә коуч деген затты мен түсінігім мысалы көп каучтармен де сөйлестім депрессия енді емдепсіз ғой жаңағы бір депрессияға түс коучты емдедім деп тұр ғой депрессиға түсіп кеткен коучтар да алдыма келді мысалы депреся шығардық мысалы да құраммен коучтарды сіз коуч дейді қалай психологпын деп сынып қалған психологтарды да әйтеуір қойдық мысалы бұл жерде қо? мен осы жерде айта кетейінші психологтар мен жа, көрермендерге иә психолог таңдайтын кезде өзінің терапиясы бар маман таңдау керек Өзіне жаны емделген Дырс. маман ғана Дырс. өзгені емдей алады Дырс. екінші ол супервизиясы болу керек иә материал ы өйткені клиенттің келген ақшасын ол бір бес алты ай клиенттің өзіне жұмсайды ол халықаралық деңгейдегі психоаналитиктермен талқылайды мен, мен сөзімді аяқтай салайын омар мырза и сіз қазір айтып отырсыз да сондай бір қазір мен бір қарным ашып отыр психолог маман қалай өзінің жанын кәсіби тұрғыда емдемей көріп келге барып мені үфлеп суфлеп беріңіз деген ол өте иә yeah. енді да енді, енді осы мысалы сіздің жаныңызға батып отырса мысалы бізді Құран мен таза ниетпен істейміз де мысалы бірақ басқа а ә, құранда produto... жазылған ғой құранда жаныңды емде жаныңды бақыт бақытта байлықта адамға бәрін беріп қойған енді мынандай мысалы себеп мысалы біз құранмен оқимыз не қыламыз да мысалы енді біз шынме халыққа нәтиже шығарып жүрген адамбыз ал мына жақтан мысалы біреулер ақалай мақалай істейді да мысалы да сөйтіп бізге сөз тиеді да мысалы әзір сіз мысалы дұрыс психолог маман бар ол дәлелденген маман мысалы бар оқылады үйренеді енді ол бар, ғылым болды, да мысалы енді мен сізді мысалы сізге күмән тудырып жоқ сіз өзі маман өз жолыңызды білесіз жақсы білесіз бірақ сіз сол сіздің атағыңызды арқалап мысалы психолог болып жүрген небір адамдар бар мысалы да, олар да емшіге ке келеді да мысалы сол себепті қарап отырғанда сізді айтарыңыз сол бір құмалақ бір қарын деген әңгіме дұрыс па әр затты, әр салада өзінің әлсіз адамдары бар да сол себепті кауч деген кім кауч дегенмен көп адам байқап қаласам, қазір сен халыққа сөйлеп білетін болсаң мысалы журналисті басқа да бір арасында адамдар шығады өзі мотивационный энергетичный жаңағы сөйлеп білетін сөйлеп білетін болсаң сен барасын біреудің курсын сатып аласың соны оқып жаттап миыңа қондырасың соны қайта айтасың анау өзі қай бағытқа апара жатыр ана адамдарды и қай бағытқа апара жатқанды ол коучтың өзі де білмейді дұрыс білмейді. сол себепті былай қарап отырсаңыз бір жаңағы психологтар әзір психолог мысалы кауч дінге қандай қатысы бар мысалы да қатысы жоқ әзір неге психолог пен каучтар бәрі биссімилля алла деп неге сөйлеп отыр неге біз қоғамда алла десек адам басын иеді мысалы құдай десек тұбасына тіреледі сол себепті ана жерде психолог каучтардың бәрін екінің бірінің сөзіне қарасаң бір дінге керемет жақын адам сияқты көрінеді да бір халықтың сеніміне кіру дейсі ғой хынайы ол заңда шыққан болатын есімде қателеспесем ә, психолог мамандарына дінмен жаңағы ғылымды психология ғылымын шатастыруға болмайды байланыстыруға деене енді психология мен кауч ол дінге ешқандай қатысы жоқ мысалы да ол дінге қатысы жоқ әзір не қылады психолог келет, енді былай қарағанда әр салада өзі... жартылай имам жартылай иман иә әр салада өзінің жете алмаған адам бар ішің аша тұз жала дегендей анау келет өзінің маманын жүргізе алмайды мысалы мықты психолог сол оқыған сол маманн жеткізе алмайды өйткені одан мықты адамдар бар да мықты адамдар бар Бірақ та, қазақстанда басқаларды қойғанда миллиондаған қыздар келіншектер отбасы бюджетінің ақшасын тіпті жаңағы психологымыз айтқандай тағып жүрген әшекей алтындарын ломбардқа салып сол коучтардың пакетін сатып алып тыңдап отыр сонда не қаншама отбасын ұстап отырған бала тапқан әйелдеріміз ақымақ па енді солай былай қарап отырғанда не жетпейді оларға енді бәрі қоғамда мысалы былай қарағанда анау емшіге жаңағы барған дұрыс емес емшіге басқа барады емшіге келетін де емшіге әулие аралайтында емшіг келетінде депутаттар да бар органдағы жігіттер де бар кілең оқыған мамандар да бар керемет та мысалы олардың бәрі барады да мысалы да емшіге барады басқаға барады өзіміздің алдымызға да келеді мысалы да сонда олар ақымақ па емшіге барғанда мысалы ақымақ па сол себепті адам тіреркі тірілгенде қай жаққа не істерін білмеймін басты сабырсыздыққа кетеді сабырсыздыққа кеткен сабырмен өзі ойтыриып мен неге бұл үйтті мен былай істесем қалай болады деп ойланбайды да сабырсыздыққа кетеді менің жолым болмай қалды мен өйтіп қалдым содан кейін ана мен үйренемін мықты болып кетемін өзінің психологиясын өзі құртады айналып келгенде көзіп адам ғой сабырсыздықпен сабыр тоғыз миллион халықтың көзі тиіп кетті дейді ғой эфирде отырып иә адам yeah. <laughs> сабырсыздықпен сабырсыздықпен өзінің терең жүйкесін терең ішкі міндетін тыңдай алмаған біле алмаған адам сондайға барады ол адам каучқа барады ол адам емшіге барады ол адам әулие аралайды бәрі айналып келгенде адам өзімен өзі жұмыс жасай алмаған да мысалы сол адам әлсіздік әз мысалы мханм анау мен үшін су іше саласызшы мен шөлім қанады деп айтқандай да түсіндің сондай заманға келдік мысалы а дем салу құранмен оқылу ол бұрыннан бізге дейін да сол енді қарасаңызшы құдайға деген сенім дін әрқайсымыздың жүрегімізде ғой соны неге тікелей жеңіл жолымен үйімізде отырып та жасай берсек болады ғой енді неге біз ақша шашып уақыт шашып сол үшін отбасымыздың берекесін алып а б деп сөйтіп жүрміз енді былай қарағанда адамда ілім білім деген болады мысалы. енді, енді жарайды үйдегі отырған оқымаған әйелді қоссақ болады да бірақ жоқ. сіз жаңа айтып отырсыз ғой елдің қалаулылары депутаттар да бар оның ішінде жоқ дұрыс енді, енді былай қараңыз ол мысалы ешкім ешкімге қарсы болмаған ешкім сүрені жаттап өзіне дем салсын өзіне ниет етесін деген қарсылық бол жоқ бұл жерде yeah. бірақ енді өтісіп кеткен аурулар болады мысалы мен мысалы қанша адамды қанша халықты емдеп жүргенмен мен өзімді, өзімді, өзімді алмай. өзім емдей алмаймын өзімнің бала шағамды өзім болмайды. мен де барамын мысалы мен де емдейтінад мен де барамынжанұр секілді психологтар ма жоқ айтыңыз мен құранмен айтыңыз жаңа айттыңыз ғой кочты емдедім деп мен дем құа менің өзім ұстаздарым бар құранмен дем салдырып тұрамын біреу біреуге себепкер болады дейді да ал мысалы мынау мен медресе оқымағанмын мен кітапты құранды кітаптан жаттағанмын мысалы да ал әзір бізде медреседе оқып алған небір қарилар бар да мысалы да дінді жаңағы құранның бәрін жаттап меңгеріп алған қарилар ол адамдар мысалы баяғы бір 96 алтыншы жылы мынау жін деген әңгіме болды ғой сол кезде ютубта бәрі жін шығаратын болып кетті имамдар мешіт тастап жін шығаратын болып бәрі жін шығаратын болып кетті да кәсіп болып кетті да неге әзір мысалы имамның имам най имам азір намаз оқып медресе бітірген бауырлар көп иә солардың бәрі мысалы отқан отыған бауырларкөз бәріне жұмыс істеп бәрі ақша тауып жатқан жоқ мысалы да ақшасыз да жұмыссыздар бар ал мысалы олар құранды бәрін жаттап алды да медресе бітіріп неге олар мен дем салып адам емдемейді мен мысалы медресе бітірмеген мен өзім жаттаған мен сағы, бірақ ілім жолына өмірімді бағыштап сол жолда зерттеген адаммын да қазір сізге оқыған молдар ренжіп қалады ғой о ренж пәленбай жыл оқып едік қай жаққа барып оқыса да білім жолы бөлек ілім жолы бөлек адамға бір алла тағала беріп тұратын ілім деген болады мысалы мен қай сүрені оқып адамға дем салсам да бір екі сүре оқып дем салсам сол адамға шипа болады қасиет ілім деген болады да мысалы баяғыда айтылып ана ата бабадан келіп қонатын ілім болады ата жолы болады деген біреуге қонады біреуге қонбайды деген біреуге, ше біреуге қонады біреуге қонбайды деген әңгіме бар тіпті мысалы дәстүрлі дәрігерге барсаңда да, да емдегенде қонбай қалуы мүмкін сол секілді ғой алла Аллах тағала берген да мысалы да мына кісі мысалы азір өзінің өзі, психолог жұмысын өте керемет жүргізіп жүр да мысалы да біреулер бар мысалы қанша жағдай бар психологиян оқып бітіреді кабинет ашады бірақ клиент таба алмайды жұмыс істей алмайды мысалы да дұрыс па әркім өзінің маманына деген сол сияті бір сынықшылар бар да мысалы сынықшы дінге жатпайды сынықшы құран оқып намаз оқымайды сынықшы мысалы арақ ішіп жүріп те сынық сала береді да мысалы да өйткені оның қолына икем берген да мысалы да сол себепті ауылда жаңағы сынықшы Қым? намаз оқып құран оқып дінге беріліп дінге бармайды олар міндетті емес дейсің ғой міндетті емес олар құдай берген дарын бар алла, алла қолына беріп қойды ал бірақ сынықшы мысалы небір сынықшылар сынық салып жатыр мысалы да мен мысалы қанша медицина оқып сүйектің қай жерде тұратынын біліп барғанмен мен қолымнан сынықшы болу келмейді ғой ілім деген бар да мысалы ілім деген адамға алла тағала берген қабілет қасиет деген болады да мысалы да соны айтып жатқаным да мысалы сол себепті мен дін жағына, мысалы құранды кітаптан оқыдым бірақ дін жағынан өте шебер емеспін мен медресе бітірмедім бірақ қанша медресе бітіріп намаз оқып қари болған адамдарда олардың жолы елге насихат жүргізу дінді тарату а бізде адам ө... емдеу емес деп айтасыз иә де де? адам емдеу емес біздің жолымыз елдерге мысалы имамдар айтады намаз оқы өйт насихат жүргізді дінді үйретеді мен мысалы біреуге келп сен намаз оқы сен шариғат деп мен уағыз айтуға ақым жоқ мен өйткені ол жолды білмеймін біреуді шатастырып алуы мүмкін мысалы да дұрыс па сол себепті әркім Әкесі. өз орнын білу керек әркім өз орнын жап жас имамдар жүр да мысалы жап жас балдар имам болып та да, мысалы не көрді өмірде әке шешесінің қойынан шықты барды медресе бітірді құранды жаттап алды мешітке келді имам болып отыр ал бізде қоғамда адам мысалы айтамыз ғой сәл ашуланса бір сәл жүйкеге тозса мешітке бар дейміз имамнан ақылдас дейміз ана имам отыр жап жас бала деп отыр өмірде не көрді ол бала ол жерде құран мен шариғатты жаттады одан басқа не жаттады ол тұрады да аллаға тәуе ет намаз оқы ол емес ана адамға ақыл керек болып тұр да ал жап жас балалар имамдар не қ осы жерде мен қосайын деп отырмын журналист ретінде да шіркеуге барса сол жерде кез келген сол жердің қызметкерлері солар кәдімгідей сенімен сөйлеседі мен сол эксперимент жасап көрдім да журналист ретінде бардым ішен өзімнің бір немді айтайын деп едім вы хотите покаяться дорогая моя давайте я выслушаю вас деп кәдімгідей адам жанына кіріп кетті аналар құрлым мешітке де бардым сосын айтты сіз әйелдер жақ қана бардыңыз деді сөйтсем енді ол кезде мен қатты танымал журналист емеспін ол кезде мені басқаша қарсы алды да сіздің мына келгеніңнің өзі немене деп солай бастады сен мешітке келіп тұрсың ұзын көйлек енді басыма орамал тағып сөйтіп дайындалып барғанмын ғой бірақ енді маған көптеген нәрселерді жаңағы өзіме жетпейтін нәрселерімді айтып айтып тастады да оған мен қайтадан көңілім қош болмай қалды бәріміз мұсылманның баласымыз үйімізде намаз оқылады біз оған хақ сенеміз бірақ та жаңағы сіздің сөзіңізге қосайын деп отырғаным сол мешіттерде бір бөлім болса иә ең болмаса әйелдерге арналған бөлім секілді да әртүрлі жағдайдағы ә, әйелдер болады ғой отбасы жағдайында мысалы біреуін күйеуі сабап тастады біреуінің баласы тыңдамай кетті сондайларды тыңдайтын сосын ары қарай өзі таңдайды ғой психологқа бара ма көріпкелге ма бара ма деп ойлаймын й кризисный центрлар бар ғой бізде әйелдер мысалы зорлық зомбылық көріп жатса жоқ дұрыс қой дағдарыстың орталығына барғысы келмей тікелей сол алланың үйіне барғысы келетін әйелдер болады ғой деймін зорлық зомбылық емес мысалы біз өзіміз әрбіріміз мысалы сіз психолог болыңыз сіз журналист болыңыз мен емші болайын бірақ барар жеріміз алланың үйі иә yeah, ғой мысалы мен емшілерді мысалы өзіме тең көрмеймін мен көкірегім бар өзім бар мысалы мен психологтарды мысалы мен оған жүгінгім келмейді мысалы да yeah, иә сіз siz психологсыз сіз де өзіңіз психологыңызға барыңыз келмейді мысалы да сіз де емшіге жүгінгіңіз келмейді бәріміз айналып келгенде бір алланың үйі ақ мешітке бағынамыз бізде сол себепті неге кауч шығады неге психолог шығады неге емші шығады соның бақыт бағдарламасын ажыратып айта алмай отырған қай жерден біздің мешітте нақты үлкен көрген өнегелі психолог ретінде ақсақалымыз бір жасы үлкендер отырып тәлім тәрбие берсе сонда yeah, өте керемет yeah, болады. мен де соны қолдаймынсайы сен бір айналайын, сен мынау психолог маманы бар соған бар иә yeah. сен айналайын ол үшін ана... ондай жерде отыратын имам ба кім дейміз молда ол кісінің өзінің психологиялық сауаты болу керек енді сон тек қана жаңа діни тұрғыда емес жан жақты мешітте отырған кісінің молданың имамның психологиялық мәдениеті болмаса ол психология не екенін білмейтін болса психотерапияның ол кісі айтпай не ғыласың барып сенің мен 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 енді енді, дайнатым, енді мен сөзім сізге миыңдытіі о көбісі оны бер жағынан ғана бізде қарайды дағы алдыңғы алфавит қырық екі алфавитмен сізге айтатыным бір сұрағым да сіз мысалы психологсыз дұрыс па сіз мысалы бәріміз етпен сүйектен жаралғанбыз мысалы да ет пен сүйектен бәріміз үйге түсеміз бәріміз ұза берілеміз мысалы дұрыс па пендеміз ғой мысалы сізде де болады сондай жағдай да сіз мысалы өзіңізге өзіңіз, өзіңіз күшіңіз жетпей жатыр да мысалы да сіз кімге барып қараласыз өте жақсы сұрақ қойдыңыз мен бағанадан бер айтып жатқаным жеке терапия деп бізде психолог мамандарында менің бағытым психоанализ бағыты психоанализ бағытында міндеттейді психологтың өзін жоқ дегенде минимум 800 сағат өзінің терапиясы болу керек жанын емдеу керек 800 сағат мен өзімнің жаным демдейтін мамам бар әлі де емдеп жатырмын сондықтан да менде ол жағынан проблема сізде де мамам бар иә менің әрине сіз де біреуге жүгінесіз иә әрине иә мен де мысалы емшілерге барғым келмейді мен абыройымды түсіргім келмейді мен психологқа а барғым келмейді менің өзімде ұстазым бар мысалы да ал мен баратын жерім ұстазымнан басқа кімге барамын мешітке баруым керек сен де қиналсаң мешітке барасың дұрыс па семьялық жағдай мысалы арасында барып дұға етемін тек қана өзімнің терапевтіме барамын сіз вообще мешітке бармайсыз ба жоқ мен де мысалы журналистпін иә мен де психологқа барғым келмейді енді сөйтен мен бүкіл сырымды ашып неге ашамыннң қаын ұта т бір әңгімені иә сізге де барғым келмейді сізге де айтқым келмейді мен алланың үйіне барып отырып ішімен өзім айтамын кімге айтасыз мысалы жоқ имамға айтпаймын Жо, өйткені мен баяғыда бір барғанмын үйім де менің мешітім ғой былай қарасаң да и бірақ та мен алланың үйіне барып отырып өзім бір сағат екі сағат медитация деп айтады ғой өз өзіме жасаймын соны қай жерде мен қате кеттім аллам кешірші мені қай жерде мен осындай мей меймендік жасадым деп солай кешірім сұрап өз өзіме күш жинап аламын айына бір рет болсын екі айда бір рет болсын енді жасырмаймын ал сіз айтып отырсыз қазір мен алланың үйіне бармаймын мен өзімнің терапиям бар деп соны өзен тарқатып айтып беріңізі қой мен неүшін мешітке барз айтып отырмын қазір сзнеліктен сіз міндетті түрде аяғыңызбен баруыңыз керек иә демек сізде ну мүмкін иә мүмкін сізде алламен жаңа айтып жатрсыз аллаға барып айтамын деп yeah. Алла мен сіздің мүмкін жаңағыдай бір ә, эмоционалды бір жақындық байланыс жоқ шығар сондықтан да сіз ол жерге аяғыңызбен баратын шығарсыз mm. студияда отырып та сіз yeah. құдаймен сөйлесе беруіңізге болады сізді yeah. естиді тыңдайды yeah. айтады ғой құдай деген ол адамның мен сізге бір сұрақ қояйын сіз мысалы пендесіз аллаға сенесіз бе әрине аллаға сенеміз иә алла тағаладан осындай дін деп осы мысалы құран келіп жатыр деп құранға сенесің ба құранды өзіңіз толығымен оқыдыңыз ба жоқ мен құранды оқымадым мен просто сізден сұрақ қойып жатырмын мен арабша оқығанмын араб тілінде аздап білемін құранды да оқығанмын зерттегенмін психоанализге келмес бұрын мен дінмен психоанализді салыстырғанмын зерттегенмін ыы ә, себебі бізде бұрын ақжүністе барлық бағдарламада номер один анна ханым болатын сол кісіні көп үлкен кісілерден естийтінмін атеист деп құдайға сенбейді айтып ватқан сөзі деген и менде бала кезде қалған и содан кейін мен оның барлығыне психоанализге келмес бұрын енді университетте бітірген мамандығым педагогика психология ғой сол келмес бұрын зерттедім аштым қарадым барлық нәрсе ол ғылымда барлығы құранда жазылған деп айтады да бар нәрсе қарасаңыз зерттеп көріңіз сіз әзір мысалы оқығанын зерттегенмін деді бірақ құранды нақты әзір жоспарлап айта алмадыңыз мысалы да мен сізге просто сұрақ қойдым сіз құранға сенесіз ба қай жағынан Құран ішіндегі сөздерге ол мысалы көпшілік дүние жүзі айтады да мысалы мұсылман халқы не только қазақстан дүние жүзі мұсылман құранның ішіндегі алланың сөзі дейді біз құранға бойсынамыз дейді ал енді құранда не айтылған ауруды да берген клікт да берген жаратқан құдай дейді де бірақ сені кедей қылған ауру қылған құдай емес дейді міне психоанализде де дәл солай Дейді. сіз өміріңізде ауру болдыңыз ба сіз психосоматикасын ғылыми тұрғыда зерттеуіңіз керек оны сіз ғана құранда өйстіп жазып қойыпты ғой сонда Дейді. бұл ауруды кім берді маған деген мына ауруды құдай жаратқан құдай бірақ ауруды берген құдай емес сонда мен қалай ауру болып отырмын мен қалай кедей болып отырмын сонда мен не істеуім керекін дейді ал оны барып жанын зерттемей адам өзін зерттемей ол құранда да мен, сіз айтқан өші. құранда да жазылған жаныңды зертте жаныңның тыныштығын жүрегіңнің тыныштығын тап сонда ғана осы өмірден адаспайсың осы, осы мен бір сұрақ қояйын осы неге психолог мамандары аллаға сенесің ба десе иә дейді да құранға неге сенесің ба десе басқа жақтан айналып кетесің де неге тікелей иә жоқ деп кесіп айта алмайсыңдар көптеген психологтар осы сұрақты қоямын аллаға сенесің ба құранға сенесің ба мен оқаным ие жоқ кесіп айта алмайды да просто сөзді айналдырып келе береді неге айналды не себеп неліктен Йоқ, ол сізді мазалап жатыр иә yeah. бәріміз мұсылманбыз аллаға сенеді екенсіз мысалы да сіз құранға сенесіз ба мен сізге жауабын айттым жоқ омар мырза сіз... менің құранға сенетінім сенбейтінім аллағанліктен сенетін. кезге... маңызды осы кезге дейін мысалы жатсыз жұмыс әрекет өзіміздің еңбегіміз да мысалы да дұрыс неге мына психолог маманы мысалы да дінге сәйкес келмейді мысалы да психолог кауыштарың бісміллә бісмілля дейді да мынау психологтары мысалы да келгенде мысалы неге құранмен дем салу дуа деген жоқ көптеген сөзай жоққа шығарады құранн сөзін психологтардың сөздері да біз жалғыз сіз емес көптеген психолог сондай да психологтың сөзі құранмен дем салған дұрыс емес дуа дұрыс емес қарғыс дұрыс емес емші дұрыс емес дейді да мысалы да жарайды дұрыс емес болсын бірақ қарап отырсаң мысалы да кез келген психологпен кездескенде ол дұрыс емес дуа деген жоқ анау жоқ мынау жоқ кез келген сөз сондай да бірақ ол психологтар нақты тікелей өздеріне сұрақ қоямын да мысалы телевидение болсын қай жерде болса аллаға сенесің ба десе алла дейді маман ретінде айта алмаймын құранға сенесің ба деп сұраймын да құранға сенесің ба деп сұраймын да сөйтсем қипақтап сөзді айналдырып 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 келеді да сонда мен деп қараймын да деп қараймын әрбір психологтың да әрбір психологтың негізі өзінің маманы да өзінің маманы бойынша ол бой бермеу керек сенбеу керек дінге мысалы да бірақ жүрегі алла деп жылайды да өзінің маманы үшін өзінің маманы үшін өзінің маманын дәлелдеу үшін алланы ысырып қойып жұмыс істейді деймін да а негізі түбі алла мен құранға сиынады деймін да сонда қарап отырып неге ондай шешім ол менің менің мнением да енді өзінің жеке ойы менің жеке ойым әрбір психологтарға қараймын да действительно халықтың алдында жұмыс істеп нан үшін сәл енді айып етпеңіз артық кетсем қатты сөйлесем а, сол кезде именно сіз емес та Жасы. артық кетсем айып етпеңіз именно қарап отырсам бар ғой өзінің маманы үшін халықтың алдына мысалы шыққан кездері былай қарап отырғанда бар ғой бір екі жүзді сөйлеген сияқты сезінемін өзі сіздің сезіміңіз қандай, қандай болады сол кездегі қандай сезім қазір осы сөзді айтып отырсыз айтқан кезде менің сзім мысалы мен мысалы емшім емші болғаннан кейін жартылай дінге ке бағынамыз жүз пайыз бағынатын біз мысалы құранды біліп медресе имам емеспіз жоқ мешітке бағынамыз деймін де мысалы жартылай да мешітте мысалы жартылай жүреміз бірақ емші адам қабылдаймыз мысалы бәріміз бірақ бір аллаға сенеміз бір құранға келеміз де бәріміз бір біссіләмен бір, бір сүрені айтамыз жаратқан бір тылсымның бары анық ол иә ал енді сіз компьютер дейсіз мысалы компьютерді қосасыз сізге өзіңізге қажетті ақпаратты іздеп табасыз ғой компьютердан дұрыс па yeah. а сіз компьютер арқылы сол сияқты ғой енді дұрыс мысалы жаңа тылсым дүние бар дегенде точка қойып кетейінші осы жерде yeah. иә көп психологтар айта бермейді да оны біз мысалы христиан бол басқа бол бәрінің әркімнің өзінің құдай бар дұрыс па ба? yeah. ол библия бар христиандарда да мысалы библия бар yeah. мұсылманда құран бар бірақ қарап отырғанда қай дуа деген зағатқа сенеді да мысалы өйткені ол библияда жазылған құранда жазылған мысалы саллаллаху ей салам мұхаммед пайғамбарымыз өзі дуаланған дейміз мысалы құранда дуа хақ бар көсіл бар хақ бар мысалы да айналып келгенде мысалы психологтардың беттеріне қарайсың да жаны мұсылман иә үйлерінде жаңағы жет шелпек пісіріп отырады құран оқытып қырад, отырады мұсылманбыз да мысалыжер енді, енді, бетіндегі миллиондаған психологтарды кәсіби деңгейдегі мамандарды бәріне сіз біз топырақ шаша алмайсыз жоқ енді қараңыз бұл мен сізді түсініп отырмын жазушы ретінде иә сіз медиумсыз дуа бар көз бар тіл бар бәрін түсініп отырмын психолог айтады адам, адам деген міне иә адам су тұр иә су бүйтіп бірден құйылады жайлап құйылады дұрыс па қақпақ жабылуы да мүмкін жабылмауы да мүмкін ол адамның өмірі ішіндегі сол өмірді айтып отыр бұл кісі соны біз ақырындап шығарамыз дейді ақырындап тазалаймыз дейді. Жерде... Бойынша, Әтіп, сіз қан... келдіңіз да ол келіп дінге келіп тір тіреп отыр жоқ бұл жерде өм... өмірде емді айтып отырған жоқсыз бұл жерде мысалы емшілер дегеннен кейін не дегеннен кейін просто бір сұрақ қоя кеткенім просто құранға сенесің ба сенбейсің ба бір сұрақтың нәтижесін ала алмамыз қазір сіздің қарсыбетіңізде қарсы бетіңізде бір мешітте бас имамба, имамба имам ба нәйип имам ба болып отқан имам келіп сізге сұрақ сол сұрақты қойса сізде осылай басқаша сұрақ беріп сізде тұқырап қаласыз дінге қойыпжатқаным жоқ басқаға қойыпватқаным жоқ мысалы yeah. дұрыс мысалы психологиямен де адамды емдеуге yeah. болады емдеуге болады емес енді қара емдейді жүз пайыз yeah. yeah. психологиямен де емдейді құранмен де емдейді мысалы да дұрыс па просто мен сізге жеке сізге ешқандай таласым табымым жоқ әр психологқа қойып келген сұрағым бұл жерде сіз тағы да кассета ұқсап айналып кеттіңіз да омар мырза мен айтқым келеді жай ғана жақсы мен ешкімге намаз оқыма дін дұрыс емес мынау психологиямен ғана жүріңдер деп айтпаймыз әркімнің өзінің таңдауы бар ешкімнің шекарасын аттап өте алмаймыз иә дегенмен дін болса діни тұрғыда дамып ізденіп жүрген адам болса мен айтар едім да соңына дейін ізденіңіз деп ол дінде айтқан адам өзінің жанын тазалау керек бойын тазалау керек yeah. бір мешок картошканы алдыңыз да сіз бір қараңғы бөлмеге асханаға апарып қойыңызшы аузын жауып ол бір айдан кейін екі айдан кейін не істейді ол сосиді су иіс шығады иә адамның жаны да дәл солай ешкім жаңағыдай наркоман болып ешкім проститутка болып маньяк болып туылмайды ғой барлығы бірдей жаратты деп айтады мысалы сіз айтып отырған дінде деді. ал енді олар қалай пайда болады ешкімді жа біреуінде тозақ біреуге жұмақ беретінде тағы да айтады алла тағала өте мейірімді әділетті деп ал мейірімді әділетті болса неліктен біреуді кедей қылып біреуді бай біреуді жаңағыдай наркоман қылып оны тозаққа жіберіп біреуін сондай әулие қылып жұмаққа жібереді ол көрдіңіз ба адамды жіберді жаратты болды ол өзі таңдайды өмірді қай жолда и сол шіріген картошка ішінде шіріп жатса жаны ауырып жатса әрбір сезімдер тұншығып жатса ол әрине сондай бір адасып жаңдай жеңіл жолды таңдайды немесе маньяк болад, та <literalness> болады немесе бір наркотикке тәуелді болады деген сияқты отбасы құпиясы бағдарламасының ыыы тақырыбы да отбасындағы түсінбеушілік иә сізге де келеді отбасындағы мәселемен сізге де келеді бір айда сізге қанша адам алдыңызға келіп сіздің қызметіңізге жүгінеді шамамен бір күннің өзінде маған 15-20 жиырма адам хабарласады онлайн ба көп жерде көп жерде сырымды ашпаймын осы жерде енді Ең, нақты жерде? сырласып отқаннан кейін онлайны бар оффлайны бар күніне жиырма адаммен сұхбаттасады қызметіңіз қымбат па жеке келсе қызмет арзан егер телефон жоқ офлайн келсе он мың онлайн болса он бес мың ба қалай оффлайн келсе жеті мың жеті мың а онлайн жиырма бес психолог ханым сіздің қызметіңізге жүгінген біздің қызметіміз енді кішкене ерекшелеу біз адамның жанымен жұмыс жасағаннан кейін ол жерде күніне топырлатып 15-20 адамды ала алмаймыз қабылдай алмайсыз? қабылдай алмаймын өйткені өте жауапты кем дегенде бір жылдан мысалы бес жылға дейін әркім енді әртүрлі оның жанының жарасын емделуі қаражаты қалтасына қарай деген сияқты біз келген кезде мысалы келісеміз сіздің жаныңыз емдеп терапияға келдіңіз сіздің отбасыңыз ар жақта аш жалаңаш отырған жоқ па сіздің қалтаңыз көтереді ме аптасына негізінде осы жағдайына қарайсыздар иә yeah, бірақ бағаны түсірмейміз а бірақ ол кісі соған дайын ба егер де қазірше менде осындай аптасына бір рет қана келемін деуі мүмкін немесе екі ақ рет келемін деуі мүмкін біреулер тіпті аптасына бес рет келеді мысалы он бес клиент қана ала аламын әр келген кезінде қанша теңге болады әр келген кезде он мың теңгеден қыры он мың теңге иә алғашқы сұхбат деген бар бізде ол 90 минут алғашқы сұхбатта жиырма мың теңге ал кейінгі терапиялар бір жылға тенге тенге. созылады кейде мысалы біреулер бар бір жылда бітіріп шығады біреулер екі жылда бітіреді мысалы адам көзі ауырған кезде окулистке бар, де. барады иә көз дәрігеріне барады тісі ауырса стоматологқа барады деген сияқты ал бұл жерде психоанализда барлығы бір бірімен байланысты ол көз ауырса да ол ақша отбасы күйеумен қарым қатынас төсек қарым қатынас баламен қарым қатынас коллективпен қарым қатынас тіпті тойда отырып тос сөйлей алмаймын деген нәрсенің өзінің артында жай ғана тост сөйлей алмаймын көпшіліктің ортасында дегеннің өзінде оның ар қаншама жасырын сезімдер жатыр жүз пайыз кепілдік бересіздер ғой сонда жылдың ішінде жаңағы кикілжіңмен ол адамның психикасыне байланысты психоанализ деген бұл как высшая математика да бұл жерде адамның психоанализге дейінгі деңгейі жетпеуі де мүмкін бізде бір емшілер бар үш ай келесің үш ай қатынайсың бір жыл қатынайсың дейді үш ай бір ай бір жыл қатынаған адам ол аурумен қиналып барады ғой мысалы да үш айда бір жыл үш айда бір жылда я өледі я тірі қалады тірі қалса о ананың емі тиді дейді де өлсе значит емі тимеді ола сол себепті мысалы мен сіздің алдыңызға бардым да мысалы семьялық жағдайым бар әйелмен проблема мен сізге бардым бір жыл сіздің терапияңызды алам деп жүргенше ана қатын мені тастап кетіп қалмайы ма мысалы сізге әйел келді да күйеуімен осындай түсінбеушілік бар мәселе көп төсек де тамақта да миымыз ашып кетті дейді бірақ ана күйеуді де емдеу керек қой бірге бірақ ол күйеуі келе бермейді ғой екі адамға байланысты ғой отбасының жауапкершілігі иә неліктен ол еркекті таңдады және ол күйеуінің ол әйелге деген қарым қатынасы неге ондай неге ұнамайды неліктен ол сондай қарым қатынас жасайды егер де отбасында әйелге ұнамаса әйел келді ғой күйеуіне ол қалыпты жағдай мысалы сіз әйеліңізге ұрысып жүрсіз маған келдіңіз yeah. Yeah. біз сізбен талқылаймыз иә неліктен әйеліңіз сізден кетейін деп жатыр қандай сізде ол сіздің басыңыздағы проблема жоқ дұрыс енді біз ыыы сіз соның бейсаналы себебін табасыз дұрыс, енді бір жыл мен әйеліммен ұрыстым мен стресстемін мен ашудамын әйелім де ашуда бір жыл бір жыл мен сізге барып келіп қатынаймын дегенше мысалы дабір жыпсихологқа қашып или ана қатынды тастап басқа қатын аламын иә уж менің психологиям өзгереді бір жыл деген аз уақыт емес қой әркімнің психикасы әртүрлі деп айттым ғой ә, сіз алты айда шешіп кетуіңіз мүмкін сіз мен осы әйелмен қарым қатынасымды реттеп алсам болды кете беремін десеңіз сіз екі айда да шешуіңіз мүмкін алты ай бір проблеманы шешіп жүргім келмейді или ол әйелді қоюым керек или семья болуым керек та мысалы сонда сіз сабырлық туралы бағанадан бері айтып жатырсыз дсабырлығыңызқайда сіз менің сабырлығым бар ғой құдайға шүкір әйелді тастап кете салғаныңыз оңай ма сосын сіздің маманыңызда біздің маманымызда семьялық жағдай семьялық проблема деген теманы қозғап отыр әңгімені да yeah. иә иә yeah, сол себепті сіздің алдыңызға баратында қуанып қатынмен күйеуімен бақытты болып жүрген адам бармайды сізге маған да ол адам келмейді да а негізі ашу ызада үйінде проблема болып жүрген адамдар ғана едұрыс өкінішке орай түсіне алмағаныңызға менің көңіл күйім түсіп отыр да өйткені қараңыз бұл отбасын тастап кете салатын ол бізге стакан су емес зат емес әйеліңізді алдыңыз отбасы боламыз бірге өмір сүреміз қартаямыз деп бір қандай да бір ыдыс аяқ сылдырлап қалды сіз алдыңыз да сындыра салдыңыз ана сылдырлатып тұрмай ал соны керісінше сылдыралатын ыдыс аяқты орын орнына қойып дыбысын шығармауға болады ғой те ал енді? Енді бас еп. Енді? егер, егер. Оны сіздің ақылыңызбен сіздің сана сезіміңізбен елдің қоғам өмір сүретін болса ешқандай ажырасу оны сіз түсінбедіңіз ішқандай... Қар... әлі... әлі де сіз біріншіден терапияға барып көріңіз терапияның не екенін түсініңіз сізге әлі де ол жетпей жатыр сізге түсінбей беді... жатыр как будто ана жерде сізді уф суф әйелің болды қайтып келді ешқайда бармайды деген сияқты да құдайға шүкір әйелімің бәрі әділемі бәрі жақсы бір ай екі ай әйелі мен күйеуі теріс тү қарап жатса ол еркек көзі басқа елге түседі әйелдің көзі басқа еркекке түседі мысалы да бір ай ыстық көрмесе адам өзі ыстық лептен жарылды да мысалы да жоқ арасында ұрыс керістің өзі де терапия шығар қалай ойлайсыз психологияны түсінбейтін шығарм мысалы біздің арамызда да бар емшілер да бір жыл келесің бір жыл қатынайсың алты ай қатынайсың алты ай бір жыл ана емшінің есігін тоздырып мүмкін соның үйіне барып қонып қалатын шығар сыл семьотуқан болып кетесіңғой мен мысалы бір жыл сізге баратын болсам сізбен действительно туысқан боламын или махабат боламын екеуім біреу боламын мысалы да өтірік па демек сіз любовница іздеп жүрсіз жоқ любовница да емес енді адамда мотивация деген бар мен мысалы бір адамға барсам бір мен жылы сөйлесіп маңдайымнан сипай берсем ол адамға бауыр басып қаламын ғой мен а сізге кім айтты психолог сіздің әрдайым маңдайыңыздан сипап жан дүниемді емдейді алай емдейі оны барған екен барып көру керек қой ыы жұптық терапия деген бар күйеуі мен әйелі бірге келіп біздің арамызда осындай жанжал болып жатыр ажырасайық деп жатырмыз бізді мүмкін ба сақтап қалуға деген сияқты қазір мен қуанамын шынында да жұптық терапияға уже ерлі зайыптылар үлкен жастағы кісілер мысалы қосымша сізден сексология бойынша да ақпарат алсақ болады ма екеуміз ары қарай қырықтан кейінгі өмірімізді әдемілеп өткізейік ырылдаспай деген сияқты қазақтар қазір сексологтардың қызметіне жүгіне бастады ма тек оны айқайлап айтқылары келмейді мына әлеуметтік әрине келіп мұқтаж екен ғой керек екен себебі ондай кісілер бар жазып тұрады себебі шынымен де өздерін қажетсіз ол кісілердің жаңаы пенестер тұрмай қалған сияқты ешкімге ешқандай әйелді қанағаттандыра алмаймын деген сияқты қорқыныштары болады даудамайды жанжалсыз басқару керек деп ойлаймын даудамай болмаса адамдарға не керек екенін білмейміз басын, құпиясы, біз әңгімеміздің yeah? басын отбасы құпиясы бағдарламасының отбасындағы түсінбеушіліктен бастағанбыз иә сөзіміздің басында айттық қой біз қаншама қыздарымыз бар ол әлемді айтып алмай ақ қояйықшы қазақстанды қаншама қыздарымыз бар күйеуге қашан шығамын бақытымды қашан табам, Ол ақбоз жігітім қашан келе деген әл фарабидің бойынан қашан шығады екен армандап жүрген Әлі. қыздарымыз бар отбасында жардың құшағында ыстық жатса да қайнап баланы сүйіп жатса да бақытсыз болып жүрген қаншама келіншектеріміз бар солардың қызметін жасап жүрген медиум бар психолог да бар коучтар да бар журналисттер де бар барлығы да бар бірақ таңдау өте сауатты болу керек деп осымен бағдарламамызды тәмамдаймыз сіздермен болған журналист меруерт айтянова. келесі бағдарламада кездескенше сау сәлеметте болайық